биыл 2,6 миллион отбасыға жалпы сомасы 1,3 триллион теңгеге әлеуметтік төлемдер қарастырылған. Бұл былтырғымен салыстырғанда 40% көп. Ал ағымдағы жылдың 8 айында 2 миллионнан астам жанұяға 838 миллиард теңгеден астам қаражатқа әлеуметтік жәрдемақылар мен төлемдер тағайындалды. Ана мен баланы көп балалы отбасыларды әлеуметтік қолдау және әлеуметтік көмек пен сақтандырудың көп деңгейлі жүйесі арқылы қамтамасыз ету елдің мемлекеттік саясатының басым бағыттарының бірі. Қазір балалары бар отбасыларға республикалық бюджет есебінен мемлекеттік жәрдемақының 5 түрі төленеді және әлеуметтік төлемдердің 2 түрі қарастырылған.